Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Қолымды мезгілінен кеш сермедім. Абай Құнанбаев жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім кінәлі, қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім, шен алсын қызмет қылсын деп бермедім. Өзімде басқа шауып төскерледім, қазақта қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Арзан, жалған күлмейтін шын күлерлік. Ер табылса, жарайды, қылса сұхбат. Абай Құнанбаев. Жартасқа бардым, күнді айғай салдым, одан да шықты жаңғырық. Естісем үнін, білсем деп жөнін, көп іздедім қаңғырып. Баяғы жартас, бір жартас, қаңқ етер, түкті байқамас. Абай. 10 тамыз ұлы Абай атамыздың туған күніне орай Абай өлеңдерін жатқа оқу челленджін Түркістан қаласы әкімдігінің дербес бөлім басшыларына жолдаймын. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін, көкірегі сезімді, тіл орамды жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас, талап тұғар, көңілінің көз ашық, сергек үшін, түзу кел, қисық, қыңыр, қырын келмей, сыртын танып, іс бітпес, сырын көрмей. Ойға түстім, толғандым, өз мінімді қолға алдым. Мінезіме көз салдым, тексеруге байландым. Өз-өзіме жақпадым, енді қалай сиялдым, қалап алған көп мінез, қалайша қылып тия алдым. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та бар қалан. Жарқ етпес қара көңілім не қылса да, аспанда ай менен күн шағылса да. Дүниеде сірә сендей маған жар жоқ, саған жар менен артық табылса да. Ғашықтық, құмарлықпен ол екі жол. Құмарлық бір нәпсі үшін болады сол. Сенен артық жан жоқ деп ғашық болдым. Мен не болсам болайын, сен аман бол. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, тілге тегіс жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Есіңде бар ма жас күнің, көкірегің толық басың бос, қайғысыз, ойсыз мас күнің, кімді көрсең, бәрі дос. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, мен сүй. Өзіңнің қарасы Көңілімнің санасы бітпейді іштегі ғашықтық жарасы, бітпейді іштегі ғашықтық.